Нұрсұлтан Назарбаев жыл басында өткен Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясының 13-ші съезінде халықтық IPO бастамасын көтеріп, Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорына қарасты мемлекеттік компаниялардың акцияларын халыққа сату туралы міндет жүктеген болатын. Президент пәрменін іске асыруға содан бері тыңғылықты дайындалған үкімет осы апта нар тәуекелге бел буды. Келер сейсенбіден бастап акциялар жалпы сатылымға шығармақ. Әуелі Қазтрансойл компаниясы барын базарлауды жоспарлап отыр. 6 қарашада басталатын қаржылық науқан 14 желтоқсан күні қорытындыланады. Сол күні еліміздің алғашқы халықтық акционерлері белгілі болмақ. Жұмыс жүйесін тапса келесі жылы Кегок, Қазтрансгаз, Самұрық Энерго және Қазмор Трансфлот компаниялары акцияларын халыққа сатуға дайындалып отыр. Жалпы елімізде құнды қағаздар нарығына халықты тартуға талпыныстар бұрында болған. 1-2 жыл бұрын қаржы министрлігі мемлекеттік муакам қағаздарын сатамыз деп шыққан болатын. Бағасы 15 миллиард теңгелік құнды қағаздар шығарылды, бірақ насихаты кемшін болды ма, пайыздық үстемесі аз болды ма, әйтеуір ел жұрт оншалықты елжірей қоймады. Ақыры Жәмішевтің бастамасы жолда қалды. Сондықтан осы жолғы жобаны атқарушы билік әбден пысықтап сан мәрте сарапшылар сүзгісінен өткізді. Ақпараттық насихат жұмыстарын жүйелі түрде жүргізді. Сонымен халықтық IPO дегеніміз не? Оны кімдер сатып алмақшы? Ол акциялардан қандай пайда бар? Бағдарлама қандай механизмдер бойынша жүзеге асады? Билік пен бұқара арасындағы сауданы Бибігүл Ғаділбекқызы бақылады. Құнды қағаздан қандай пайда барын Күләш Жақсыбаева жақсы біледі. 5 жыл бұрын емденген акцияларынан тапқан табысы толайым. Енді ұлттық компанияның үлесін алмаққа бел буды. Үш рет аштым бүгін. Пайдасы бар деп ойлаймын. Бұрын Қазақтелекомнан алған, Имакам компаниядан алған. И осы Қазтрансойлды естіп, содан алған. Қазтрансойл бір акцияны 725 теңгеге бағалады. Сатылымға бас аяғын қосқанда 32 миллион 500 мың құнды қағаз шығарылмақ. Бұл компанияның 15% үлесі. Әр адамның алатын акциясы 5-ден кем болмауға тиіс. 7 миллион теңгеден артық алмауда шарт. Қарапайым халық қарналған акцияны қалталылар қақшып кетпесін деп осындай шектеу қойылды. Келешекте қандай кірістер болады, қандай шығыстар болады, инвестициялық жобалар қандай, содан кейін тарифтік деңгейі қандай екен, соның бәрін белгілеп. Акцияның бағасы 110 миллиардқа жуық боп белгіленді. 18% дисконт беріліп жатыр сол акцияларға, өйткені Қазтрансойл бірінші IPO-ға шығатын компания. Сонымен акцияларды қайдан және қандай көлемде алған дұрыс? Ол үшін алдымен делдалдық компанияға таңдау жасайсыз. Дұрысы, мемлекеттік лицензиясы бар брокерлермен шарт жасасу керек. Өйткені санда болса да, сапада жоқ брокерлер жетіп артылады. Күні бүгін мемлекеттік тіркеуде тұрған 67 делдал компанияның 16-сы ғана белсенді қызмет етіп жүрсе, оның 13-і Алматыда, 2-і Астанада, енді бірі Шымкент қаласында. Сондықтан брокерлік мекеме қызметін Қазпошта қосып атқармақ. Енді алатын акцияға қатысты. 200 мың ақшасы еркін жатқан болса, оның ертен жоқ болып кетуі қауіпі бар болған кезде соған қиналмайтын болса, мұндай семья ол акцияны алса болады. Себебі қалай? Ақырғы жаңағы сиырын сатып, машинесін сатып, бұл акцияға бару керек емес. Себебі олар жаңағы сиыры, оның машинесі, оның күнкөрісі болып тұратын нәрсе болса, бұған жақындау керек емес. Немесе несие алып акция сатып аламын деу құрбекершілік. Өйткені банкке төлейтін пайыздық үстемені дивидендтен әзір ала қоюыңыз екіталай. Маман қор нарығындағы кездесетін қауіп түрлерін есте ұстауға кеңес береді. 2-3 түрлі тәуекелдіктері бар. Біріншіден, біз оны бүгін жаңағы бір акцияны 750 теңгеден сатып алайық дейік. Бір айдан кейін егер де екінші саудада оның бағасы 500 теңгеге 400 теңгеге түсіп кету қаупі де бар. Мүмкін ол 1000 теңгеге асып бағасы асуы да мүмкін, бірақ түсіп кетуі де мүмкін. Мен бұл жерде мынау Facebook-тың мысалын келтірейін. Өте даңқты компания, әлемдік даңқты компания. Сонікін әрбір акциясын бір 28 доллардан шығарып сатқан еді. Бірінші екінші күні 30 долларға шықты да, кейін 25 долларға түсіп, оны сатып алғандардың көпшілігі әлгі өздерінің ақшасын жоғалтып қойды. Екінші тәуекел валюта бағамына қатысты. Курс ауытқыса инвестор қаржысынан қағылып қалуы мүмкін. Үшінші қауіп, жыл сайын дивиденд төленетініне еш кепілдік жоқ. Кәсіпорын пайдасының қайда, қалай жұмсалатыны бас акционердің шешіміне байланысты. Яки қайдан құлақ шығарам десе де қазаншының өз еркі. Бір шешім қабылдайтын орган болады. Яғни негізгі акционерлер.
А енді бізде қараңыз, осы жаңағы Қазтрансойлдың бір 10-15 пайызын халыққа сатсақ, яғни сонда 80-85 пайызы бір мемлекеттің, яғни Самұрық қазынаның қолында қалады. Ертең Самұрық қазына шешім шығаруы мүмкін. Біз осы Қазтрансойлдың тапқан пайдасын оның дамуы үшін істетейік. Өте жақсы ұсыныс. Яке болмаса мынау Шымкентке қарай трубопровод газ тұрбатарымыз соған істетейік, яке болмаса солтүстік өңірлерді газдандырайық, соған біз ақша жіберейік, өзіміз кейін көбірек табыс табамыз. Айналайын жаңағы акционерлерім, және бір 2-3 жыл шыдап тұрыңдар деуі мүмкін. Кейін 5 жылдан кейін өте көп дивиденд аламыз деуі мүмкін. Халықтық IPO халықтық сипат ала ма, жоқ па, оны уақыт көрсетер, бірақ қазірдің өзінде бұл әлеуметтік жобаны 500 мың қазақстандық қолдап отыр. Бұдан да көп болар ма еді бәлкім. Қарапайым халықтың акцияға сеніміне 90-шы жылдардағы жаппай жекешелендіру селкеу түсірді. Сол кезде сатып алған купонның қажетсіз болып қалуы қазіргі күні көпшілікті жеп отыр. Сәтсіз тәжірибе бізде ғана емес, көршілес Ресейде IPO-ның артықшылығын сезіп отырғаны шамалы. 2006 жылы ресейлік бір компанияның үлесін иемденуге асыққандар көп кешікпей акцияларын сатуға жанталасты. Қор биржасындағы құнның күрт төмендеуі ресейліктерді қып-қызыл шығынға батырды. Керісінше, қор биржасы арқылы пайдаға кенелген елдер бар. Мәселен, өткен ғасырдың 60-шы жылдары жүзеге асқан IPO Малайзия халқының мұртын майлады. АҚШ, Үндістан, Бразилия, Сингапур да сол қатарда дәулетін дивиденд арқылы асырып отыр. Енді әр акционердің табатын пайдасына тоқталайық. Әлгінде айтқандай, халықтық акционерлер компанияның тек 15-20 пайызының ғана иесі. Компания тапқан таза пайдасының осыншама бөлігін ғана инвесторларға таратып береді. 1 миллиард теңге болса пайдасы, олар жалпы есеппен акционерлерге ортақ пайыздан 100%-дан 20% дивидендтерге бөледі. Сол 20%-дық өлшемде барлық акционерлерге пайда көзі бөлінеді. Мысалы, 20% 100 миллион акция делік болсақ, оның ішінде 200 миллионы, яғни әрбір акционерге 2000 теңгеден пайда. Бірақ бұл орта есеппен көрсеткенде 1 миллиард болса таза пайда. Қазтрансойл Қазақстандағы тасы өрге домалап тұрған компанияның бірі. Таза пайдасы 2007 жылы 14.120 миллиард теңгені құраса, 2008 жылы бұл қаржы 20.110 миллиард теңгеге ұлғайған. Ал былтырғы табыс одан да көп, 25.190 миллиард теңге. Әр адамның өз еркінде сатып алады ма, сатып алмайды ма. Бірақ басқа елдермен салыстыра кетсек, мысалы, Ресей, Қытай халықтары IPO-дан өтті ғой олар. Ресей, мысалы, ұлттық банктердің акцияларын сатты, ол жерде қауіп бар. Себебі, кейбіреу адамдар банктен кредит алады да, қайтара алмай жатқандықтан пайда болмай жатады. Ал бұл жерде ескере кету керек, себебі бұл жерде 10 ұлттық ірі компаниялар. Жүргізілген ауқымды зерттеулер бойынша еліміздің ересек тұрғындарының 34.4% халықтық IPO бағдарламасы туралы жақсы біледі. Сауалнамаға қатысушылардың 7.13% акцияларды сатып алуға ниет білдіріпті. Негізі алған дұрыс деп ойлаймын. Да нет, денег нет. Қазір инвестиция салып, болашағың мысалы жақсы дамып жүреді. Ол көтерілмесе кеммейді. Тем более мына ұлттық компаниялардың акциясы сатып алып жатырмын ғой. Енді біз ұлттық кездегі ұлттық компанияның болашағы деген енді жақсы ғой, болашағы бар ғой. Кем дегенде 100 мың теңге сондай айналасында бір. Оны өзі аз. Главный банкрот болып кетсе болды. Считаю, что эту түсіндіру шараларын тоқтаусыз жүргізу керек. Халық қор нарығының сын сипатын қандай пайда келетінін білуі керек емес пе? Ал одан әрі жұрт өзі таңдайды. Бұл іске тек Самұрық қазына ғана емес, аймақ басшылары да ықтияттылықпен қатысуы керек. Үкімет басшысы Қазтрансойл құнды қағаздарын сатуда ең алдымен қарапайым халыққа, содан кейін ғана ұлттық зейнетақы қорларына басымдық берілетінін айтты. Ал алдағы жылдары Кегок, Эйр Астана, Қазтрансгаз, Самұрық Энерго, Қазмұрттрансфлот және Қазақстан темір жолы өз акцияларын саудаға шығарады. Бибігүл Ғаділбекқызы, Саясат Дүйсенбиев, Мақсат Тастембеков, Апта кезі.